Ердебек, Ертикташ, Бахтендей! Ердебек аға, Қазақстан Республикасының заңы бойынша түнгі 11-ден таңғы 6-ға дейін шулауға болмай. Төй, не деген адамсыздар, я? Неге ойланбайсыздар, а? Сағат қарымайсыздар, ұйқы бермедіңдер ғой. Сіз ба соны айтып тұрған? Я, айналайын бар ма, мен шуласам, бұлар сияқты шуламайын мен. Ой, ой, бақе! Қарашы, басы келген соң ремонты тоқтатты. Не жоқ мынау, не жоқ. Сәлеметсіз бе көлет әте. Мынау Бердібек ремонты басағалы екі аптадан асты. Түнімен ұйқы жоқ. Міне. Не болды сендерге? Ұйқы бермедіңдер ғой. Біз Гүлекі. Бердібектің түнімен жұмыс істегені сендерге ұнай ма? Жоқ. Қайдан? Онда ертең бәрі көмектесу келіңдер Бердібекке. Маған бәрібір кескада дым естілмейді. Ұйықтай алмай жүрген өздерің. Тоқтаңыз, Гүлеке. Ертең қай уақытта? Айт. Жетіден қалмаңдар. Кешігіп қалып жүрмеңдер, ұят болады. Болды. Міне, мәселенің бәрі өзі ақ шешілді. Қайырлы түн, ұйықтаңдар болды. Рахмет, жақсы. Жақсы. Енді. Тоқтап қалдым. Шаршап кеттім. Балам, сен тентек байыпсың. Мысалы, мен сен сияқты шаршай беретін болсаң, апаң бар ғой, менен баяғыда ажырасып кететін еді. Сондықтан мықты болу керек. Әке, сіз көршілеріммен келістіңіз бе? Қайрош, ешкімге сенбе. Апаңа қараш, 40 жасқа келіп ап, 30-дағыдай бет, әдемі көрімдім деп, әлі сеніп жүр өз-өзіне. Сондықтан еш нәрсеге, ешкімге сен үшін. Давай. Сен не деп сайрап тұрсың, а? Шошып жібердің ғой. Емес, сен алдында тұрған қобыжық па, әлде 40 жасқа келген жалмауыз кемпірің ба? Немене апаңа күлесің? Әке, сіз өзіңіз айттыңыз ғой. Мен көршілермен келіскенімді айттым, қазір келеді, сосын демаласың. Бердібек, сонда сен не? Еш уайымсыз шай іш. Баланы жұмсап, айдала, әкел мында. Неге сен өзің жұмыс істемейсің, баланы жұмсай бергенше, а? Істесін. Қалай істейді ол, кішкентай емес пе әлі? Үйренсін. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Бүгін бізде тамаша ойын Эль Классика. Керемет бір ойынның куәсі болған отырмыз, сонымен Реал Мадрид өз алаңында Барселонаны қабылдауда. Мақсат. Мен есіме түсті. Менде шубам жоқ қой. Соны алу керек енді. Мінекей, Барселона алғашқы шабуылын ұйымдастырды. Реалдың қарымта шабуылы қалай болар екен? Жаным, айттық қой, қыста аламыз деп. Қыста олар қымбат тұрады. Барселонаның ойыншылары допты қайтарып алды. Қазір қанша тұрады? $2000. Қандай соққы? Реалдың қақпашысы допты әрең ұстап, тіпті демала алмай қалды. Енді Реалдың қарымта жауап беретін кезегі келді. Әрине, шубаның бағасы кәдімгідей ауыр соққы. Тіпті менің де демім жетпей қалды. Сен үй шаруасын бітірдің ба? Әрине. Сен біздің тікелей спонсордан шубаға қаражат сұрап көрші, бағыңды сынап көр. Реал гол салатын мүмкіндіктен айырылып қалды. Ал енді Барселона өз мүмкіндігін дұрыс пайдаланады деген сенімдеміз. Маған шуба керек. Апа, айтыңызшы балаңызға. Мен денсаулығымды күтуім керек. Және бұл балаға да қажет нәрсе. Біз күткенде-ақ ойын тартысты өтуде.
Мақсат, не болған сағат? Әйелің жағдайын ойла, ақша бер. Апа. Сен футбол көріп отырсың ба? Кеше Бердібекке көмектесем дегенін қайда? Менің ойымша ойында аяқталған секілді. Өте қауіпті сәт, әттен доп көздеген санға жетпеді. О! Ассалаумалейкум, Бердібек аға. Кешіріңіз, шамалы кешігіп қалдым. Уағалейкум ассалам. Келгеніңе шүкір. Енді келмейді деген ой басыңызға қалай келді? Енді адам деген ең бірінші жаман ойлайды ол. Жаман ойлайды. О, қайраш. Қайраш, қайда? Қазір мен қалғандарын шақырып келеміз. Міне. Енді аға не істейін? Анау, оңай жұмысты көріп тұрсың ғой. Соны істей берейін ба? Жоқ, оны маған қалдыр. Дірілді ал қолыңа, жұмысын жасай бер. Мен бар шайым ішіп келейін. Ха? Мен де өз жұмысымды істейін деймін. Мынандай жұмысты ешқашан істеп көрмеппін. Мақсат, ал. Есікті ашып жіберші. О, Гүлет әте, сәлеметсіз бе? О, Гүлет әте, сәлеметсіз бе? Иә, Бердібек, қалайсың? О, Мақсат, сен де жұмыс істеп біледі екенсің ғой. Шыны керек мен. Дұрыс айтасың. Адам деген қарапайым болу керек. Ана жұлдыз подъезде үлгірмей жатқан тірліктер бар. Соған барды көмектес. Гүлке, есікті ашып жіберші. Ау, бәріне сәлем. Сәлем, сәлем, Антон. О, Мақсат, қалдың қалай? Жақсы, өзіңіз. Өзің қалайсың? Бізде бәрі жақсы. Жарайды, мен кете берейін. Бітпей жатқан тірліктер бар еді. Ал сен, Мақсат, ұмытпа. Түсіндің ба? Жақсы, Гүлеке. Антон аға, дірелмен осы жерді тесіп жібересіз. Інім, ренжіме. Жұмыс істерінің алдында шай ішу керек. Шайдан кейін барынша сұрана беруге болады. Ал, Баке, шай құйып жібер. Жастардың қалай жұмыс істейтінін көрейік. Көрсек, көрейік. Мен де шай ішу жұмысын қатырып істермін. Бармайсыз? Қай жүрі күлкілі? Айтыңызшы, мен де күлейін. Қайрыш ренжіме, ну как ты себе представляешь? Я со Асхатом, у вас дома делаем ремонт. Қайрыш, біз ғалымбыз. Өзіміздің жұмыстарымыз аз емес. Кеше сөз бірген жоқсыз ба? Әкем түнде түс көрген. Біз Эйнштейннің... Ой, мен бірінші сыныптан бері осылай өтірік айтып, құтылып кететінмін. Егер саған ол жағынан көмек керек болса, біз көмектесеміз. Жоқ-жоқ, керек емес, рахмет. Өзім білесің, бірақ... Ренжімеңіз, менде уақыт жоқ. Сәлем, герл. Қалайсың? Ой, бүгіні де көп жұмыс істедім. Күшім көбейіп кеткен сияқты. Қарашы. Мен саған айтып тұрсам, кіммен сөйлесіп отырсың? Ой, әлі пағыш, мағыш. Қайрыш, сен алдымен аудармасын бірге алмайсың ба? Аударып беретін адам жоқ. Естем жүрсің, еңе барсыңш. Сені көріге келдім. Көрдің ғой, я? Енді босың. Сен алды мен кіммен сөйлесіп отырғаныңды айтшы маған? Шаруан болмасын. Алина, ол сені менен де араласпайды. Қазір мен өнерпазовтарға барып келейін. Сосын сөйлесеміз. Бағыш. Мағыш. Қызым, мен сенмен сөйлесуге келдім. Әрине, апа, келіңіз. Ә,
Мен девичник туралы сөйлесейін деп келдім. Өзім де білмеймін. Сіз де түсінбей жүрсіз бе? Енді біздің ауылда ондай жоқ, бірақ ондай дәстүр қалада бар дейді. Сонда мен не істеуім керек? Сен тойының алдында өзің күйеуіңді көрмеуің керек екенсің. Және соңғы бойдақ күндеріңді өзінің құрбыларымен бірге атап өтуің керек екенсің. Ой, апа, қанша жылдар бойы қыздармен ғана уақытымды өткіздім. Одан да сіздермен болайын да? О не дегенім? Сен өмір бақи біздің қасымызда тұрып жатсың. Ал құрбыларымен барып жақсылап тұрып атап өтуің керек. Демалып кел. Өзімді бір түрлі сезініп жүрмін. Үйленуге әлі ерте емес пе? Не дегенім, қайта күйеу табылғаныңа шүкір демейсің ба? Не дедіңіз? Мен мынау девичник туралы ойлап отырмын. Өзің көріп отырсың, біздің үйде ремонт болып жатыр. Сондықтан Мақпал тәтеңнің үйіне барып, жақсылап тұрып, ұмытылмайтындай девичник жасаймыз. Сәлем, Серік. Жақсы. Қазір келемін. Апа, мен сізді қатты жақсы көрем. Мен де сені қатты жақсы көрем, жаным. Сондықтан болашақ күйеуіңді көп күттірмей, тезірек бара ғой. Сонет. Сәлеметсіздер. Еңбек ретті болсын. Кел, Әнуар. Әнуар аға, мына жұмысты бітіре салыңызшы. Мен кішкене демалайын. Мақсат, кел. Мақсат мен. Бірге бізбен шай іш. Мен чайға тоймайды екен Сантонаға. Әй, қазақтар шай мен етке ешқашан тоймайды. Бердібек аға, мен нан сұндырып, нан. Ай! Ой, мынау ән айтудан басқа қолынан түк көрмейді ғой. Онда... Мен сіздерге айттым ғой жаңа. Қашан айттым? Жаңа кірген кезде айттым мен сіздерге. Әні бұр, онда мына жерді сыпырсашы. Не, өткенде менің жеменім ауылда. Бұл үйінің жаңағы қызын айтып жасаң. Соңғы аса жасаң. Өткен ауылды бәрі келді. Бәрі болып жасаң. Бірақ бар, еркектерден жаңа әйелдер ғана келді. Әй, әрі, тоқтар! Не істедің сені? Ей, мынау... Кешіріңіздер, бұндай жұмысы біздің үйде тек қана әйелің ғана істейді. Өй, біздің үйде де сондай. Бердібек! Ау! Қазір бір қойдың ба? Қазір, жаным, қазір, қазір, қазір. Өй, әкеш, әй, бер қарай сыпырғышты. Мен саған көрсетейін қалай сыпыр керектігін, мә? Жүр, шайы дайындасын. Мынау қызық екен, ә? Айтпаңыз. Үйімізде ремонт болып жатыр. Әкем туысқандарды күтуге дайындалды. Менен көмек керек пе? Қолым бос болса келіп кет. Көршілеріміз келіп көмектесіп жатыр. Шіркін ағай, сонда көршілер менде болса ғой. Айтпа. Мен уайымдап жүрмін. Біздің тойымыз қалай өтеді, ары қарай өміріміз қалай болады. Айсәуле, сен еш уайымда ма? Мен бұл өмірде сені ең бақытты әйел қыламын. Сенбесең, Алпысбай ағадан сұра. Кезінде әйелім болған ба? Жоқ, олай ойлама. Сен білесің ғой мен сені қалай сүйетінімді. Айсәуле, бүгін кешке бір жерге бармадық па? Мен барылмаймын. Бұл менде девичник. Ол не? Қыздармен көңіл көтерем. Әйтеуір солардың арасында жолдош деген қыз жоқ па? Жоқ. Мен Мақпалды тәтеңде боламын. Жарайды. Онда мен жұмыстарымды бітіріп алайын. Сосын көмектесуге келем. Ай-хай, денем ауыр. Менде жоқ шамашитын туыс. Жоқ, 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 жоқ. Машинаның керегі жоқ. Машинаның керегі жоқ деймін. Өздері алып келеді құрылыс заттарын. Бәрін түгел. Керегі жоқ машинаның. Аха. Қолың қалай, Әнуар? Болады.
Әнұр, саған рахмет. Біраз көмектестің, енді қалған өзім ақ бітірем. Жоқ, мен көмектесем. Онда жаңа бастықпен сөйлестім, үйінде құдалық. Барып, бір екөлең айтып бересің, а? Аға, мен операшысым ғой. Кереңжемегіз, мен бара алмайым. Фамилияң өнерпаз емес па? Не өнерпазым? Ал сізге Тойбек әнші ол деген дізе өрек сияқты. Әні бар, өзің айтты ғой, көмектескім келіп тұр деп. Иә, көмектескім келіп тұр ана. Бірақ бұл сізді көмегіңіздің төркіні бөлек сияқты ғой. Үйіне бар, бір екөлең айта саласың, болды. А? Жарайды, адресін айтыңызшы маған. Әй, өзің әлгі таяқ жеген жерің, ұрып кеткен жер, тура сол жер. Бердібек. Әй, жұмысқа кірісейік. Кірісейік. Боспа, көмек керек. Сұра. Дәл қазір ма? Қазір сабақ оқымасақ, кеш болады. Көрдің бе, Асқат? Сылтау іздемейтін адам. Сұра балам. Алина қайда? Сұрағың осы ма? Ваннада болған. А, жай. Кешіріңіз, сізде физикадан кітап бар ма? Асқат, ана бөлмеде жатқан кітапты алып келші. Жоқ. Асқат, қиналмасын. Өзім аға келем. Білім маған керек қой. Гений. Но парадокс. Как оказался у Тинтикпаевых? Сен кітапты ұзақ іздедің ғой? Әрен таптым. О, мынау физика емес қой. А, мен сізден ұялып, үй жұмысын өзім жасайтын болдым. О. Ал мынау кітапты оқуға алдым. О, Хайрош, сен бізге әріптес болып, қасымызда жүрген келе ме? Мен ойланамын. Ремонт күтпейді. Рахмет, ұстазым. Кеттім мен. Айте, қойыңызшы. Ол мені ұстазым деді. Мінекей қыздар, бүгін бәрімізде әдемі кент келіппіз. Олай болса бастайық. Қыздар, сендерге арналған сюрпризіміз бар. Алтынай, шығар. Диски! Та-дам! Жарайды. Жаным ау.
болашақ жарың сені сыйласын, сені жақсы көрсін, ешқашан ұрыспаңдар ең бастысы. Мен жалғастырып кетейін, е? Бір-біріне деген махаббаттарын арта берсін, ауырмандар, сосын кішкентейлерің көп болсын. Иә? Әумин, рахмет. Қыздар, сендерге көп-көп рахмет. Мынау айтылған сендердің тілектеріне бәріне қосылам. Мынау менің Айсәулем бақытты болсын. Қызым, бақытты бол. Ал, сен үшін, қане келіңіздер. Сақтырып қояйық. Жаным ау, сені көрсем, Әнуар екеуміздің алғаш кездесуіміз есіме түседі. Айсәуле ойлап отырып, осыдан басқа ештеңке болмайды деп. Сюрприз бар ғой бізде. Көзіңді жұм. Жұм көзіңді. Давай. Құттықтаймыз. Барлық 320 бөлімі бар ішінде. Сюрприз осы ма? Сюрприз ішінде. Сюрприз! 320 бөлімі емес. Барлық 350 бөлімі бар. Қыздар, бәріміз бірге бірінші бөлімді көрейік. Алло, саған звондап тұрған Қайра? Жоқ, естімей тұрмын. Қаттырақ сөйлеші, естілмей тұр. Қайра деймін. Тағы бір естімесең, құлақтарынан айырыласың. Криминалдық әлемде Қайра саусақ кесермін. Естідің бе? Иә, естіген сияқтымын. Не проблема, братан? Алина деген қарындасым бар еді. Қазір, тұра тұр. Саусақтарын кесіп, аузыңа салаңдар. Айтты ма? Жарайтынды. Алло, қайталап айтам. Алина деген. Сізді түсіндім, братан. Алинаның ағасы екен білген жоқ мы сізді? Оған звондама. Түсіндің бе? Иә, брат, кешірш, екінші рет қайталанбайды енді. Жақсы. Масат! Ау? Шөпкін қат ұстап тұрсың ба? Қат ұстап тұр ма, не болды? Қат ұстап тұршы. Астындағы орындықты жұлып алайын. Ай, берді бе, қатырасын ау сенде. Жазбауын жүрегін ұшырып. Сен Алинаны ұмыт. Онымен кездеспе. Ол адам тауып алады әйтпесе. Мақсат? Ән айтып үлгердің бі? Ха. Әрине айттым. Бүгіл концертіп барғанымын бәрін дайындап бар. Көрініп тұр. Сонымен ән айтып бастадым. Ха. Тақта. Жаңа водка рюмкен астайлерін білесің бе? Айттың ба? Қайдағы өмірінді ол әндесік бүргіліміз. Сонда не керек үйге қайдар жүрді? Бәрдіктер жақсан алғым бар. Қандай? Құмысқа тұрмын. Егер күдікті адам сұрақтарға толығымен жауап бермесе, мен артилер әретінде кіріп барып ән айта. Жазира! Жасыл көлім өрнік деген туған жерге тариға. Мақсат. Дайбет, ел дайбет. Ай, жаным, мүмкіншілігі болғанда білем ау. Тоқтамай білеші. Неге? Ертең кеуге шыққаннан кейін жылына бірақ рет билеп жүресің. Жүгінен бастап есе жүгерме, ана серіктің айтқан сөздерін тұңдап жүрме. Қыздар, күйеуіме қалай сөйлесу керек келім да, Бердібек Саиннен сұраймын. Ол жөнде ешкім күмәнді жоқ. Апа! Қалсындадым, қыздым. Қалсындадым! Қыздар, үстел басына отырайық. Кешіммен көңілген қалай?
Рахмет, жақсы. Айсауде, біз тұрайық, үйе қайтайық. Эй, отырмадыңдар ма? Кеш жақсы өтіп жатыр. Көп болды осылай демалмаған ма? Уақыт бар әліп, отырыңдар. Қалсаңыздар жүрде ғой. Мақпалы, шын мен де бір керемет девичник болды. Бірақ бізге тұру керек. Ертен жұмыс. Жарайды онда. Тез жарайды. Жақсы. Жақсы. Көп рахмет. Келіп тұрыңыздар. Әрине. Қаламқас, күшті біледіңіз маған ұнады. Рахмет. Кішкентайым да биге қатысқам. Көрдің тұр. Сау болыңыздар. Ой, басым ауырып кетті ғой мен. Қыздар, өзіміз дұрыстап отырып шай ішеміз бе? Айым болып тудың ба, күнім болып тудың ба. Қайрош, қайда барасың? Апа, мен әсай өлеңді шақырайын. Не дед, кешке еден отырып е? Әлде жолым құрым ба, бұл өмірге келген соң, сұрауы бар судыңда. Кеш келме, кеш келме. Көп уақыт болмай ұйықтап жатқанына, бір сағаттан асты. Өзің қалайсың? Жақсымын. Сіз ше? Жақсы. Мен сізге көмектесу керек. Рахмет. Сәлеметсіздер ме? Күләт әте жіберіп еді. Рахмет, рахмет. Әй, тұр. Бар, спальня. Спальня кеше. Олар ғой жарысып жатыр. Біздің жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Біздің жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Біздің жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Үй! Біздің жігіттер, жігіттер, жігіттер. Кештерің қалай өтті? Жақсы. Керемет. Серік, шаршаған жақсың ба? Неменеге шаршайды екен ол? Жігіттер, мен бәрі ұлттарыңызды шайға шақырам. Жүріңіздер, ас үйге жүріңіздер. Жүріңіздер, жігіттер, Антон, Серік. Серік, жүре ғой. Жүріңіздер. Сәуле, сен бір минутқа бола ма? Сәуле, мен сені... Айсауле, мұнан едіп тұр? Мен сені құтықтаған жоқпын ғой. Бақытты бол. Сонда да айтуға міндеттімін. Мен сені сүйемін. Байқап сөйлесеш, не деп тұрсың? Байқамасамшы. Мен қазір саған көрсетейін. Жүрші бұлай. Сен! Қойындар, болды! Атанамның естімегеніне шүкір. Әйтпесе, ят болатын еді. Өзім құлақ қалдым. Шу шығарайын деген ойымда болған жоқ. Мен емес қой бірінші бастығын. Жұлдыш, мен саған серікті жақсы көрем деп айттым ғой. Кешірші, өзімді ұстай алмадым. Өзіңе ие болуды үйрен. Сен тағы да бастадың ба? Доғарындар. Екеулерің дос болмағанша шатырдан кетпейміз. Досым, қолымды бер енді. Неге мен бірінші болып қолымды беруім керекпін? Серік. Жарай. Біз енді доспыз. Мен сенбеймін. Сен үшін, сен біздің тойда. Серікке күйеу жолдас болу керексің. Айсауле. Шақырғаныңа рахмет. Ренжіме, бірақ мен келе алмаймын.
ол сені шын сүйгендіктен достықты қабылдадым. Серік, бақытты болын. Рахмет саған. Сен нағыз жігіт екенсің. Сенің сөзің